Сөйтіп сол үйлерде Алла Тағаланың есімі еске алынып тұрады дейді. Ол сіздің үйіңізде, егер үйіңізде әрдайым еске алынып тұрса. Көрдіңіз бе? Бірінші орында мешіттер, екінші орында мүминнің үйі. Әрдайым Құран үзілмейтін болса ол жерде мысалы. Сол жерде юсаббиху лаху, дәріптеу сөздер, тасбих, мақтау сөздер айтылады дейді Алла Тағалаға. Бил ғудуи уәл асол, таңғы уақыттарда және кешкі уақыттарда. Бес Алла Тағаланың намазға белгілеген уақыттары ғой. Енді мына нәрсе ең қызығын қараңыздар. Кім дәріптейді сол үйлердің ішінде, жаңағы мешітте де, немесе мүминнің үйінде, кім осы тасбихты жасап атқан? Риджалун дейді Алла Тағала, қараңыздар. Еркектер дейді. Қараңыз қандай. Сөйтіп шайнек істеп баратқан еркек дәрет аламын деп, еркек. Қараңыз Алла Тағала қалай. Құран оқып атқан кезде еркек. Бес уақыт намазда саптамын деп келе еркек. Алланың қасында еркек деген ұғым бар. Дүниеде де адамдар, о, еркек екенсің дейді ғой мысалы. Сол секілді Құранда да әрбір еркектегі еркек болмайды, жаңағы қасиеттерін біз жауап бермейінше. Ол қандай? Ол кім? Еркек болу үшін не істеу керек біз, Раббымыз? Мынау Құрандағы еркек деген тақырып ұнап кетті ғой бізге. Айтады, риджалун ла тулхихим жаңағы тижаратун. Қараңыздаршы, ол ерлер дейді, сондай бір еркектер олар. Оларды алаңдатпайды дейді. Алаңдатпайды. Не нәрсе алаңдатпайды Раббымыз? Тижара, үлкен бизнес. 14 ғасыр бұрын Алла Тағала үлкен бизнес деген нәрсені сөйлеп. Және не алаңдатпайды? Уәлә бейғун, кіші бизнес, шағын бизнес. Қараңыздар, үлкен бизнесті алаңдатамайды, шағын бизнесті алаңдатамайды. Неден, не Раббымыз? Ан зикрилля, Алланы еске алудан. Уан иқомис сала, бес уақыт намазын оқудан. Уан итаиз зака, өзінің жаңа тиісті зекет садақасын беріп тұрудан. Ана иқомис сала дегендегі Алламен байланысыңыз, итаиз зака, зекет садақа деген адамдармен байланысыңыз. Сізде адамдармен де проблема жоқ қияметке. Неғұрлым бересіз, соғұрлым сізде ешкіммен проблема жоқ. Әркімнің жүрегіңізге таза, шамаңыз келгенше. Неге олар бұлай істеп жатыр, Раббымыз? Яхуфуна, өйткені олар қорқады. Қалай еркектер қорқа ма? Еркектер қорқады, менің еркектерім қорқады дейді Алла Тағала. Қараңыздар. Неден қорқады олар? Яуман, бір күннен қорқады олар. Яуман татақаллабу фихил қулубу уәл абсар. Жүректер мен көздер төңкерілетін сондай мазасыздыққа тап болатын. Ертең жаңағы анау мүшриктер күлкіге айналдырды ғой. Солар жылайтын, солар қайғыратын күнде олар да қорқады дейді. Біз де сондай бірдеңеге ұшырап кетпейікші деп. Сол үшін осы нәрселерді істеп жатыр дейді олар. Сол күні амандық болу үшін да. А бұлар жаңағылар амандықты осы дүниеде алып алды да. Енді оған өлім сәтінен бастап амандық жоқ. Ал мұсылманға қорқасың, сөйтіп бересің, қорқасың, намазыңды оқисың, біреуге айқайлайын деп қорқасың, сәжде жасап кешірім сұрайсың, сөйтіп өлім сәтін келген кезде Алла Тағала сізге амандық сыйлайды иншалла. Өйткені сіз қорықтыңыз. Сол өлім сәті келгенге дейін сіз қорқумен болдыңыз. Міне сол қорқуды реттеу керек екенбіз да, еркектер қорқады дейді олар. Сөйтіп оларды білесіңдер ме, немен аяқтаймын дейді Алла Тағала. Лияджзиякумуллаху ахсана ма амилу. Оларды істеген амалдары маған белгілі дейді. Бірақ мен оларды істеген амалдарымен емес, істеген амалдарынан да жақсырақ етіп жарылқаймын дейді. Өсіріп жіберем дейді, өйткені риза болдым оларға, өсіріп жіберем дейді. Тағы уаязидаху мин фадли, тағы кеңшілігімнен қосатыным тағы бар дейді оларға. Қараңыздар. Тағы бар дейді. Валлаху ярзуқу ман яшау биғайри хисаб. Өйткені Аллах Тағала кімді қаласа, соны есепсіз, Алла Тағала есепсіз ризықтандырады дейді.